ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып жатқан ақын өлеңдерін жатқа оқу челленджін Қожа Ахмет Яссауи атындағы 123-ші мектеп гимназиядан қабылдап алып 119-ші мектеп лицейіне жолдаймыз. Бір өлеңі бір елдің мұрасындай болған ақынның табиғат, махаббат, жастық шақ туралы жазған жырлары әрбір қазақтың жүрегінен орын алғаны анық. Олай болса, ақынның әр аймаққа шығарған Қазақстанның көрікті жерлеріне арнаған өлеңдерін назарларыңызға ұсынамыз. Адастырмас алдыма ұстап үміт, нарын қолдан аттандым құсқа мініп, ал енді өзіңді өзің ұста жігіт, дегендей қарап қалды ауыл маған, ауылдан аттандым мен құсқа мініп. Ақжаулығын бұлғап тұр ауыл маған, мал жатыр Майсатауда мамырлаған, тау жатыр ұлпа бұлттар дамылдаған, алыстап қап барады тауым далам, алыстан шақырады бауырданам, алыстан сәлем айтып қауым маған. О жетісу сандықтау сандал белім, шоқты қосып жал бүтіп жандан делің, күнім туды көгінде самғар менің, Алатаудан биікпен демеуші едім, әттең шіркін ғарышпен жалғар медім. Жетісуның байлығын білмек болсаң, бірі осы топырағын апқарағын, екі құлақ естісем керең болсын, егіншінің бұл жерді даттағанын, айналайын жетісу аппағарым. Жап-жалпақ жауырыны жатыр дала, алапат батыр дала, ақын дала. Ақмола мен Қостанай арасында дән өскен татырға да тақырға да. Құлаған аралына дариясыр, қазақтың дариясы қариясы. Күріштің сырдың бойы қоймасыма, немесе қоймасымен дән ұясы. О ғажап, өзің бісің көкше деген, тастарын жиған жүктей текшелеген, Бурабай оқ жетпесті өкшелеген. О ғажап, өзің бісің көкше деген. Бұлттарың ақын айтқан көшпел өлен, бір жамба тасқа барып өскен емен. Көлкіген сынаптайын көлдерің бе, сәкеннің аққуларын кестелеген. Ақынның ардақ еді өскен ерен, бір жанның алмас еді кеспе берен. Көкшетау, ән отауы, жыр отауы, Алтайдан Атырауға көшкен өлең. О ғажап, осы екен ғой көкше деген. Самға ұшқыш ертістің ағынымен, екі жағы ертістің бауыры кең. Айдын ертіс, ақ ертіс асырауда, айналасын өзінің сауырымен. Баянға тарт, баянды сағынып ем, тағзым етіп аспаннан өтейік бір, ел ардағы қаныштың ауылымен. Осы өлкені осы ертіс асырайды, осы өлкенің ертісі басыбайлы. Аялабуш, аяулым, айналыбуш, сонау жатқан жасыл көл жасы байды, айқай заман, арқаның даласынай, даласына қаласы жарасуай, Павлодар арқаның ағасындай, бұған келген жаутан көз жасы байды, бабалардың құт қиған сабасындай. Кен тауым, қазығұртым, қара тауым, әулие ата, әйгілі ақ отауым, тойға шашу жіберіп, торқа жауып, әлдилеп жатыр бәрі алатауын, арыма оңтүстігін бақ отаным, басынан қаратаудың көш келмейді, қаратау енді ешкімге дес бермейді. Мөлтілдеп қара көзден жас келмейді, қара көз қарындасым сескенбейді. Жатады жайнап гүлдеп жамбылымда, жаншымайды ешкімнің хандығында. Енді қазақ қайғырмас елім-ай деп, әлде қашан жерлеген зарды құмға, есін жейді мұңлығын зарлығымда. Тау дейтін алып жүрек ана туған, мен таулықпын, таудан мен жаратылғам. Киіктің сүтін еміп ержеткенмін, қуат алып қыранның қанатынан, мен таулықпын, таудан мен жаратылғам. Бұлт бүркеніп жай отын ала туған, күн алғаш қыз сәулесін маған шашып, маған келіп түнейді қара тұман. Таулымын, тау менің тау бесігім, мен оның сәулесімін, әуресімін. Асқар шыңдар желпейді бесігімді, бір орамал ағытып сәлдесінің. Мен таулықпын, таудан мен жаратылған. Отан, мен оның түнін чем, күнін чем, ағынды өзен асқар тау гүлін чем, мен оның қасиетті тілін чем, мен оның құдіретті үнін чем, бар жәндігін чемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған, жаным менім кеудемді жарып шықта, боз торғайы бұны олдың шырылдаған.
Отан, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Жақсы аттанды, деметсің сүйем десен, табынатын тәңірім ем десен, адам болып күн кешу қиылмаған, арқа тұтып өзіңе сүйенбесем, сен менің сүйегім мен қанымдасың, жанымдасың, ұятым арымдасың, саған деген махаббат дамылдасын, тек сенің топырағында жамылғасын. Өзіңше түсіндерек, ісіңдерек, сырым бар, саған айтар ішімде көп. Қомағай, көзімді бір тойдыра алмай, қорқамын, осының бәрі түсінбе деп. Қазақстан, пай, пай, пай ардағым-ай, сен менің шолпанымсың жанған ұдай. Өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, өлмейтін махаббатым арманым-ай.